Ал Сингапурде таулар шақырғанда атты фото суреттер көрмесі өтті. Аталмыш шара Непал астанасы Катмандудағы жер сілкінісінен зардап шеккендерге қол ұшын беру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жер-жерден келген туынды елдерінің басын қосқан халықаралық көрме әлі де бір аптаға созылады деп жоспарлануда. Толығырақ Сингапурдегі меншікті тілшіміз Айнұр Бердібай тарқатсын. Жалпы көрмеге бас-аяғы 28 туынды ұсынылды. Непал астанасы Катмандудағы халықтың тыныс-тіршілігін шеберлікпен суреттеген фотосуреттердің басым көпшілігі табиғи апатқа дейін оқиғаларды қамтиды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, жыл сайын жүзеге асатын мұндай игісі арқылы Непал астанасының саяхатшыларға беймәлім тұстарын, жергілікті тұрғындардың шынайы өмірін қаз-қалпында жеткізіп келеді. Бұл жолғы көрменің мақсаты зілзаладан зардап шеккендерге осындай қиын сәтте рухани тұрғыда демеу жасап, қаржылай көмек көрсетуге бағытталған. In order to disburse to three beneficiaries that we have identified. Біз негізі Непалдағы зілзаладан зардап шеккендерге алғашқы жәрдем түрлерін ұсынбақпыз. Оның ішінде қажетті дәрі-дәрмектер мен шатырларды қамтамасыз етсек деп отырмыз. Көрмеден түскен қаржы жеткілікті болса, ұзақ мерзімді реабилитация жасауға да мүмкіндік бар. Өйткені қазір оларда қиын кезең. Жергілікті тұрғындар баяғы өмірлерін қайта жалғастыру керек. 2012 жылдан бері Сингапурлық Эдван Кудың бастамасымен қолға алынған бұл шараға жыл сайын әлемнің түкпір-түкпір фотографтар жиналады. Бұл жолы Катмандудағы 8 күндік сапарға Ұлыбритания, Гонконг, Непал мен Сингапур фотосуретшілері аттанған. Көңілдеріне қонған тақырыпты таңдаған олар бүгін өз туындыларын жұртшылық назарына ұсынуда. Мен өзім сағы сынбайтын рухы мықты әйелді туындымның кейіпкері жасауды жөн көрдім. Өйткені осыдан бірнеше жыл бұрын Эвересте жазатайым оқиғадан аман қалып, бірақ қазір төсекке таңылған жанның ұшары мені қатты ойға қалдырды. Күн ұзақ күйеуінің жағдайын жасаған оның жігеріне сүйсіндім. Мен суреттерімде соның бәрін жеткізуге тырыстым. Айнұр Бердібай, Шарлиз Әмсапи, Сингапурден.